Иә. Мына жеңсіз есіктің алдында не. О, молодец, нифига себе, на. Прям удачно, молодец, молодец. Вот осында маған керек. Ух Қазір. ты. Абайка деген тақия. Абай. Абай Құнанбай ұқсап болды кәдімгі. Мен басымды бір- Абайға ұқсатқан. Абай Құнанбай ұқсады кәдімгі. Не, мынау Иә, иә. енді Күшті, күшті. Е, жайнамаз көрсетші. Не, жібектен тоқылған дейді. Мәссаған. Давай. Аха, мына. Я қазір сразу намаз, бес намаз оқимын да. Ә, жай намазына. Жай намаз. О, молодец, да. Аха. Күшті екен. Ой, спасибо. Күшті екен. Аха. Благодарен. Ана Ну, мойны. как раз мен Мынау осыған жаңағы мына жакет таспиық. көйлегім да. Иә. Таспиығы. Иә, иә. Қолдан санап отырады. Иә. Сыймайтын болады, іші бар. Мусульманский да, а то Мәлік маған бір рет Таиланд алып берді, буддийский. Адам А. тірісі емес, а Баяғыда түркістан. Мынау екі сіңіліңіз осы қасыңызда жүрген, бірге. Короче, удачно. Екеуіне бірдей қылып алып. Рахмет. Иә. Иә, иә. Рахмет, рахмет. Сіздердің Рахмет. апа жасын берсін. Әмин, әмин сіздерге. Аман жүріңіздер, рахмет. Короче, Майра, Майра, Иә. Мен кішкене кішкене Рахмет, болса да. рахмет, рахмет сізге, рахмет, ниетіңізге рахмет, көп көп рахмет, Алла риза болсын сізге. Отдельно, отдельно. Мен шай. Жоқ, былай жасыл әдемі екен. Не, потом. А, цветі күшті. Потом, потом. Богатый, богатый. Өткенде де бәрін әкелдің ғой, өзің айтып. Ана кольцоны тастамай тағып алыңыз. Мына үлкен әжелердің тағатын кольцосы екен. Өзі әдемі Кие кісі ғой, таба бұнан деген. әдемі красавица. Молодец. Өзінің апа.